Спор дейді, біз хабарымыздың 3-ші сағатын енді елорда төріне жалғастырамыз. Марат Омаров әпәдемі ән салып берді, Алматы студиясында көрдіңіздер ма? Ал мен қазір менің қайын жұртымнан жаңалық әдем. Жақсы қалжың ғой, BBC News ресми ақпарат таратып жатыр. Қазір режиссерлеріміз экранға берсе болады. Кристина Коч НАСАның астронавты, Кох деп айтады кейбіреулер, Жезқазғаннан 150 шақырым жерге тоқтапты, қоныпты, аман есен. Бұл ең бірінші әйел астронавт, космоста 328 күн болған. Міне видеосын көрсетіп жатырмыз. Бұл әйелдер арасындағы тұңғыш рекорд орнатқан астронавт болып отыр. Космоста ол жалғыз болған әйел адам емес, өзімен бірге әріптестері, бірақ одан ертерек кетіп қалған. Өзінің ресми қызметін атқарып, аман есен оралып, және мен өте бақыттымын деп алғашқы фразаларын айтқан екен. Сол Жезқазған жерінде түсірген видеоларда. Жалпы космосқа ұшқан, аман есен келген әйелдер көп, бірақ бұл рекорд ең ұзақ болған рекорд болып отыр. 28 күн, иә? Ғалымжан, енді бағдарламамыздың соңында біз ерекше мұқты қайратты әйелдер туралы айтайын деп отырмыз. Космосқа барған тағы бір жоғынды жаңаға тезіп, теріп, ішінен міндетті түрде әйелдерді, қыз-келіншектерді айтып жатыр деп, ренжімесін деп жатырмын. Білесіздер ме, NASA астронавты Джессика Мейерда осы ғарыш станциясында селфи жасапты. Ол 2019 жылдың 40 айында жіберілген екен. Ашық космосқа және осы 2020 жылдың қаңтарында ғана ашық ғарышқа жаңағы шығып, 2 рет селфи жасаған екен. Тамаша. Кәдімгі бұлай суретке түскен ғой, автопортрет деп атап жатыр, артында жердің жаңағы суреті тұр, жер бейнесі тұр. Осындай да әлемде қыз-келіншектер бар екен. Дегенмен, олар осындай әдемі жетістіктерін тойлаған кезде әдемі көйлек кию керек. Скафандрды шешу керек. Қыз-келіншектер ғарышта болса да, жерде болса да әдемілікті, сәнді жақсы көреді. Негізі жыл сайын сән түрленіп, өзгеріп тұрады. Әр маусым сайын біз киімімізді ауыстырғымыз келеді, ол жасырын емес. Енді әр маусымның алдында арулар өз гардеробын реттеп алу керек. Бұл біздің тарапымыздан кеңес. Бірнеше жылдан бері шкафта мынау сияқты киімдеріңіз, шаң басып жатқан, киілмей жатқан киімдеріңіз болса, оны реттеу керек. Мысалы, мен өзім лайфхакымды айтайын. Былтырғы сәнде болған мына жейде және былтыр сәнде болған мына костюм. Екеу бір-бірімен мүлдем үйлеспейтін еді, бірақ биыл монохром сәнде және осындай жануарлардың принтін кеңселік стильге енгізу сәнде, сондықтан қайдадан үйлестіріп алды. Жалпы сенің бүгінгі образың, мен ойымша, классика, ол ешқашан сәннен шықпайды да, трендтен кетпейді де. Бізді мақтап. Әрине. Сәннен шыққан нәрселерді лақтырмау керек, оны жақсылыққа, игілікке жаратуға әлі де болады. Мысалы, бірақ кейбір қыз-келіншектер мынадай киілмейтін созылған дүниесін лақтырып жібереді. Оңай қоштасу керек. Менің ойымша, мынауда ешқандай арудың артықшылығын көрсететін дүниеміз. Мен бұны жеңге көйлек деп ойлау жоқ, бұл бүкіл жер жабық. Жарайды, қап, сау бол. Сау бол. Осылай оңа. Жаңа әдемі дүниені гардеробыңызға әкелу үшін ескі дүниеден құтылу керек. Басты қағидан. Иә, құтыламыз. Біз Таңшолпанның стилистері бізге тағайындақ болған сәнді емес, ескіріп кеткен киімдерді лақтырып жатырмыз. Сымбат қазір? Жоқ, арулар, қыз-келіншектерге айтарым, негізі бұндай сәннен шыққан киімдерді лақтыруға асықпаған дұрыс. Өйткені дәл қазір мен сіздерге бұндай антитренд киімдерден, трендтегі образдарды қалай дайындауға болатынын көрсетем, айтам. Біздің редакторымыз Сымбатқа сөз кезегін берейік ендеше. Менің үстімдегі мына кофта, мына көйлек, ана шалбар бірнеше жылдан бері менің гардеробымда бар. Бірақ биылғы сәнге сәл келін кіремей тұр. Кез келген қыздың гардеробында болатын осындай киімдер арқылы трендтегі образдарды қалай дайындауға болады. Бүгін сіздерге көрсетеміз. Антитренд сөзінің өзі құлаққа тұрпайы естіліп, киімдеріңіз тым көріксіз болса, оларды бірге кимеңіз. Басты қағида осы. Сондықтан біз сәнгермен оларды трендтегі дүниелермен толықтыруды шештік. Біздің бүгін Сымбатқа мынау ақ түсті кофтамен мындай белдемше және джинс жиде таңдадық. Кішкентай болса да белбеу үлкен роль ойнап тұр, но образда өйткені сіздің керемет талиянызды белімізді көрсеттік. Және мынау образға мынандай қызыл түсті сумка, рюкзак таңдадық. Күнделікті күйеуге арналған мұндай образға жай табан, аяқ киім ең жарасымды саналады. Бүгін бізде екінші образ, мынау қызыл көйлекпен, және біз кен пиджак таңдап алдық. Өйткені бұл тренд, бүгінгі күннің тренді. Мынау пиджактың ешқандай артық детальдары жоқ. Бірақ біз жіңішке білекті көрсету үшін пиджактың жеңін қайырып қойдық. Образға сәйкес аяқ киім, ашық аяқ киім таңдадық. Бұл образбен кеңсеге не құрбыңызбен кездесуге емін еркін бара аласыз. Ең соңғы образ эко-бұлғарыдан тігілген шалбар. Ол барлық тотал бұлғары деген образ. Ол тар болғандықтан біз үстіне мынандай футболка және мынандай жейде ашық түсті таңдадық. Ол жейденің басты роль ойнайтын деталі, ол мынандай үлкен қалталары бар. Ол қазір бізде сәнде. Аяқ киім мен сөмкенің түсі жалпы образдағы реңктерге үйлесімді болғаны ұтымды. Қосымша аксессуарлар мен сәнді сөмке не аяқ киім. Міне, ескі киімдермен де трендтегі аруға айналудың сыры осы.